Ассаламу алейкум, YouTube каналымыз ағзалары. Бүгінгі темамыз реклама, яғни канал группаларымыздың рекламасы хақында сөйлесеміз. Демек, реклама бұл канал группаны араваздандырушы күш, яғни реклама болмаса каналыңыз араваздану қиын. Соның үшін сізге реклама түрлерін әзір түсіндіріп беру өтіп кетемін. Бірінші, мысал үшін, мен енді рекламаны мына өзімнің Кандикул вакансия, яғни Канвак деген каналым арқылы көрсетіп өтемін. Бірінші рекламаны мысал үшін ссылка жібересіз. Ссылка мысал үшін міне ТМЕ приглашение ссылка деген түрде. Бірінші түрі үстіне басып тұрып копировать етіп аласыз. Яғни оны басқа біреуге жіберу аңсат болады. Мысал үшін мына кіріп, мына жерге басып ставить қыламыз. Жібереміз, ссылкасы болады. Үстіне бассақ міне каналымызға өтеді. Енді және бір түрі үстін басып тұрмаймыз. Енді үстін бір мәрте басып жібереміз. Мінекей. Бір мәрте басып жіберсек, міне мынандай шығады. Содан қалеген мысалы үшін Gmail сообщение алып жібересең біреулерге. Әр түрлі варианттар көрсетілген. Мінекей. Бөлінту, шарит, Telegram-ға кіреміз. Мінекей. Өзіме жіберіп тұрамын әзірше, міне. Отправить түймесін басып жібереміз. Мынандай түрде кетеді. Яғни басқаша вариантта міне. Көрдіңіз ғой, бұл екінші түрі ссылканы жіберудің. Перейти в канал дегенді басқанда үстіне каналыңызға кіреді. Канвак. Міне. Енді рекламаның бұл сіз тарқататын ұсынылары, яғни фото жібересіз мысалы үшін біреуге, мінекей YouTube каналымыздың рекламасын жібереміз әзірше. Так, каналымыздың рекламасы Кандикул вакансия каналы. Жаңа жерге ссылкасын мінекей бассақ, міне мындай вариантта кетеді. Міне суреті жазу жазып жіберуге де болатын еді. Мысалы үшін жаңа мына жерге каналымызға қосылын, Кандикул вакансия деп. Бұл суретті видео қойсаңыз да болады, бұл жерге аудио қойып жіберсеңіз де болады. Енді тағы бір түрі, яғни өзі. Бұл енді сіз тарқатып отқан рекламалар. Енді өзі тарқатушы рекламалар бұлар, мысалы үшін мінекей жібергеніңіздің мінекей астына каналыңыздың ссылкасын қойын, каналға дерек заттарды жазың, фотолардан пайдаланғанда да мысалы үшін мінекей каналыңыз хақында информациялар полный жайғастыруға әрекет етсеңіз, бұл өзіне өзі тарқалады. Яғни басқа канал пайдаланушысы басқа каналға яки біреуге жібергенде переслет қылып жібереді, һәм группаңыз, каналыңыз өз-өзінен басқа біреулерге міне кетті әзір. Мінекей, міне көрдіңіз ғой, суреті, ссылкаңыз барлығы міне каналыңыздың атынан кетіп тұрды. Яғни бұл басқа біреулер, канал пайдаланушылары жақыларына, басқаларға жіберген уақытта сіздің каналыңыздың информациясымен кетеді. Яғни бұда тікелей сіз байланысыңыз болмайды, өз-өзінен реклама болып кете береді. Енді үшінші түрі, ең зор түрі бұл постбот арқылы реклама таярлау. Яғни постбот, мінекей осы бот арқылы міне ссылкасына жазасыз постбот. Бұл бот мінекей пост яратыш дегенді басамыз. Пост яратыш, пост түрін сайлаңыз. Текстілі пост керек пе, суретілі, gif, видео. Біз сіздермен суретілі фотоны үйренеміз реклама жасап. Суретін таңладық, ансатлау болсын деп. Мінекей галереядан фото таялайсыз, өзіңізге сайлайсыз. Мінекей мына фотоны сайлаймын, астына мінекей жұмыс екі жұмысшы іздеу үшін. Сөйтіңде жаңағы айтқанымды астына
ссылкаңызды келтіріп кетсеңіз болады. Біреулер мысал үшін переслет қылып тастады білмейді, сол уақытылары ұсынеңіз кетеді. Сіздің енді көп зат жайғастыру болады, бергі өзіңіздің рекламаңызды жазасыз, стикер, смайликпен безейсіз. Түрлі сөздерден пайдаланасыз, шырайлы қылып шығаруына. Өзіңізге байланысты. Мен просто көрсетіп отырмын да, қалай кетеді. Енді бұның астына кнопка қосасам ба деп тұрмын, мінекей. Бұның астына кнопка қосамыз. Мысалы үшін, кнопка қалай қосылады? Кнопканы қосқанда бірінші өшіретте мына төртінші қаусырма менен басылады. Мысалы үшін, өзіңіз хақында кнопка қоса жақ болсаңыз, админ дейсіз. Админ дейсіз, араны ашып плюс белгі қоясыз және араны ашасыз. Мына тақырыпта https қос ноқат мына екі белгі кейіннен т точка ме осы жазу осы мына қазіргі жазған жазуым алдында обязательный болмаса админге шықпайды. Кейіннен өзіңіздің ссылкаңызды келтіресіз. Мысалы үшін админнің астында көрсетілген ссылка бірінші сабақта көрсеткенмен мінекей мен өзімнің ссылкамды келтіріп өтемін. Енді бұны төртінші қаусырмамен жауамыз. Сөйтіп кейіннен және кнопка қосу үшін мінекей мына белгіні қоямыз және араны ашамыз. Төртінші қаусырманы ашамыз. Мінекей бұл жерге каналға өту. Каналға өту деп жазамын. Каналға өту деген кнопканы қосасыз да бұл жерге және арасын ашып плюс арасын ашамыз және https қос точка мына екі т точка ме деген обязательный. Сөйтіп каналдың ссылкасын келтіресіз. Каналдың ссылкасын білесіз өзіңіз. И обязательно төртінші кнопкамен жауамыз. Түсінікті ғой. Енді отправить түймесін жібереміз. Міне тайын дейді. Астына міне админ каналға өту деген екі нені қосып берді. Енді тайын болса тайын дейсіз. Егер тайын емес қате болса қайттан дұрыслап жазып жібересіз. Енді менікі тайын тайяр деп басамын. Мінекей постыңыз тайяр деген. Енді бұны обязательно сақланғандарға қосып қойыңыз. Себебі сақланғандарға қоссаңыз бәрі списокта шығады. Мысалы үшін қосамын бұл жерге таза істегенім біліп алу үшін да жіберемін. Елу әріп болу керек дейді. Енді жаңа істегенімді сараланғандар дегенге кіремін. Міне таза істегенім бірінші тұрды. Сондай болып шығады. Сөйтіп сіз соны үстін басып не сохранить етіп аласыз. Скопировать болды. Шығып мінекей жіберетін адамымызға любой адамымызға апарып үстінен басып вставить қыласыз сол жерге. Мінекей сурет шығады. Міне сол суретті басып отправить түймесін бассаңыз міне жұмыс екі жұмыс жасау үшін мінекей кетті кетті. Админге байланысу үшін міне админге өтеді. Каналға өту керек болса міне каналға өтуді көрсетеді. Көрдіңіз ғой, түсінікті ғой. Енді реклама осындай. Рекламалар тарқатқанда көбінше каналдарға реклама беріп жатқаныңызда бір нәрсеге етібар беріп, мысалы үшін адам саны менен көрілген просмотрға. Енді мысалы үшін мен міне бір-екі күн бұрынғы нелерді көремін. 680 адам болса 563 почти нормальный. Мысалы үшін біреулерде 5000 адам болып просмотр 1000 болып тұрса ол накрутка болған болады. Оның реклама тастауды сценасын келісуге әрекет етің. Реклама таслата жақ болсаңыз канал группаларға мысалы үшін админлермен тікке байланысып соларға хат тастасаңыз спамға түсіп қалудан сақланасыз и каналдан шығып кетпейсіз группалардан. Солар әзірше. Ендігі видеомызда мынандай фотоларға қалай жазу істеу, шырайлы фотоларды істеу екенін үйренеміз.